бүгін эфирде жаңалықтар, олармен сіздерді мен Эльвира Иванова және сорда аудармашы әріптесім Самал Жантемір таныстыратын боламыз. Армысыздар. Бүгін Ақордада елбасы Нұрсұлтан Назарбаев ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаевты қабылдады. Сала басшысы президентке санды Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын баяндап, басым бағыттарына тоқталды. Дәурен Абаевтың айтуынша стратегиялық құжат жобасын дайындауға білікті мамандар атсалысқан. Сол арқылы межелі міндеттерді инфрақұрылымды дамыту, адам капиталын жақсарту, экономика салаларын цифрландыру және мемлекеттік қызмет көрсету жүйесін жетілдіру деп аталатын төрт бағыт бойынша орындау жоспарланды. Өз кезегінде елбасы ғаламдық бәсекелестік күшейген кезеңде бұл бағдарламаны кешенді түрде жүзеге асыру қажеттігін қадап айтты. Басқосу соңында Нұрсұлтан Назарбаев ведомство жетекшісіне нақты тапсырмалар берді. Сіздің тапсырмаңызға сай цифрлық Қазақстан бойынша мемлекеттік бағдарламаны қабылдап, жан-жақты талқылап, бәрінен қабылдадық, дайын болды. Қазір біз бүкіл талқылаудан өттік, мемлекеттік органдармен бәрімен қарастырып, төрт бағытты қамтиды. Бірінші, инфрақұрылымды дамыту бойынша, екінші, адам капиталын күшейту, үшінші, экономиканың барынша цифрлық жүйеге келтіру, төртінші, мемлекеттік қызмет жүйесін жетілдіру. Это выдвигается сейчас на первый план нашей деятельности, на всей работе. То есть весь мир движется, кто-то активнее, кто-то пассивнее. И мы не должны отстать, и эта программа поручена вашему министерству. Это очень сложная задача. Имеется в виду подключение всех министерств и ведомств Абсолютно. Казахстана, всех регионов Казахстана. И кроме этого, работа в интернете, кибербезопасность страны. Все это поручено министерству. Все комплектовано, кадры есть, работать можно, да? Абсолютно. Сондай-ақ елбасы Самұрық-Қазына акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Өмірзақ Шөкеевті қабылдады. Президент еліміздің экономикасында қордың маңызды рөл атқаратынын атап өтіп, оны әрі қарай дамытудың жекелеген бағыттарына тоқталды. Өмірзақ Шөкеев мемлекет басшысына биылғы 7 айда атқарылған жұмыстардың қорытындысын баяндап, қор мен оның еншілес кәсіпорындарын трансформациялау барысын айтып берді. Қазір акционерлік қоғам халықаралық IFSWF 2017 тәуелсіз әл-ауқат қорлары форумын өткізуге дайындалып жатыр. Онда әлемдік экономика жағдайындағы инвестициялық саясат мәселелері талқыланбақ. Соңында елбасы бірқатар нақты тапсырма берді. Фонд Самұрық-Қазына имеет огромное значение для экономики страны, управляет важными активами государства. Солардың бағасын салмағын көбейту үшін біз осы фонды құрдық. Қазіргі кезде жағдай жаман емес, конъюнктура дұрыс, металдарға алдымызда тұрған не шаруа бар, соны көреміз. С момента запуска программы трансформации прошло 3 года. Работа проводится, крупные инвестиционные проекты осуществляет фонд. Олар не алып жатыр. Елбасының қабылдауында болып, биылғы жылдың 7 айлық қорытынды нәтижелерімен таныстырып шықтым. Біздік өндірістік және қаржылық нәтижелерді алатын болсақ, былтырғы жылдың деңгейіне қарағанда едәуір жоғары. Ойдағыдай келе жатырмыз деп айтуға болады. Трансформацияны алатын болсақ, біздің корпоративтік орталықта бұл шаруа толығымен аяқталып, қазір еншілес компанияларында тиісті деңгейінде жүріп жатыр. Екіншілендіруді алатын болсақ, біздің көзделген 215 нысанның 60% нысандары әзір екіншіленді. Енді биыл қазіргі уақыттан бастап біз ірі нысандарды екіншілендіруге шығарып жатырмыз. Солардың барысымен таныстырып шықтым. Әлемнің үздік қаржыгерлері мен заңгерлері елордада биыл Астана халықаралық қаржы орталығы жанынан құрылған құқықтық консультативті кеңестің кезекті отырысы өтіп жатыр. Мұнда орталық басшысы Қайрат Келімбетов кеңес құрамына мүше британдық заңгерлік фирмалардың өкілдерін қабылдады. Жабық отырыста маңызды акт жобалары қабылданады деп жоспарланып отыр. Оның бірқатары Англия мен УЕС елдерінің құқықтық қағидаттарына негізделмек. Айта кетейік, келер жылы Экспо қалашығы негізінде құрылатын Астана халықаралық қаржы орталығы мен арбитраждық соттың ресми тілі ағылшын тілі болмақ. Осылайша Орталық Азия аумағында алғаш рет ағылшын құқықтық нормалары енгізіледі.
This is a very ambitious project. Бұл іске атсалысып жатқанымызға қуаныштымыз. Астана халықаралық қаржы орталығы болашақта сәтті жүзеге асатын ауқымды жоба. Астанадағы орталық Дубай мен Катардың институционалдық үлгісіне негізделмек. Ал қаржы орталығының сот жүйесі бірнеше кезеңнен тұрады, бірақ қылмыстық істерді қарамай. Келер жылы жұмысын бастайтын арбитражды орталық тек азаматтық, әкімшілік және коммерциялық дауларды шешеді. Елбасының туған жер бағдарламасы аясында ұстаздардың рөлін арттыру қажет. Ол үшін арнайы семинарлар ұйымдастырып, біліктілікті жетілдіру керек дейді тарих ғылымдарының докторы Мәмбет Қойгелді. Яғни қазірден бастап мектепте балаларға өз ауылы, ауданы мен өлке тарихын оқытуымыз қажет. Өйткені жастардың көбі өздері туып өскен аймақтардағы ауылдардың өзен көлдер мен сай саланың аттарын, тарихын біле бермейді дейді профессор. Рухани жаңғыруды Туған жерден бастау түсініп отыр. Туған жердің қадір қасиетін түсінуден бастау түсініп отыр. Оның тарихын, оның байлығын, әрбір жасыл ауылдың тұрғындары жалпы жас ұрпақ біліп өссе, ол әрине қоғам үшін, мемлекет үшін пайдалы болар еді. Өзге де ақпараттар, Қытайдың оңтүстігінде Хато дауылы ойран салды. Эпицентрде желдің жылдамдығы секундына 45 метрге дейін жетті. Табиғи апаттың салдарын жергілікті телеарналар көрсетіп жатыр. Гуандун провинциясындағы Чухай қаласының көшелерін топан су басып кеткен. Гонконг пен Макао арнайы әкімшілік аудандарының басшылары дауыл қаупінің 10-ші деңгейін жариялады. Апатқа байланысты Қытайдың оңтүстігіндегі бірқатар ауданда мектептер мен мемлекеттік мекемелер жабылды. Сонымен Қатар паром мен қатынау әуе рейстері және қор биржасындағы сауда саттықта уақытша тоқтатылды. Ал Колумбияның батысындағы Чок аймағында апта бойы толасы жауған жауыннан Лора қалашығын су басты. Тасқыннан 1000-нан аса үй бүлініп, 800 отбасы қауіпсіз жерге көшірілді. Табиғат апатынан қаза тапқандар туралы ақпар жоқ. Құтқару жұмыстарына әскерилер жұмылдырылған. Жергілікті биліктің мәлімдеуінше 5 бірдей өзен арнасынан асып, елді мекендерге қауіп төндіре бастаған. Ауа райын болжаушылар келесі аптада жауынды болады деп ескертті. Ал ақштың орталық аймағында жауған жаңбырдан кейін Канзас-Сити қаласының оңтүстік бөлігінде тасқын жүріп үйлерді су басты. Әзірге табиғат апатынан жапа шеккендер туралы мәлімет түскен жоқ. Жағдай қиындады. Қала тұрғындарының басым бөлігі үй жайынан айырылды. Үкімет азық-түлік керек жарақпен көмектесіп қана қоймай, мәселенің апатты жағдайға ұласып кетпеуінде қарастыруы тиіс. Солсы Қазақстан облысында егін орағы басталды. Жер емген диқандар күзгі дала жұмыстарын қысқа мерзімде ысырапсыз аяқтауды жоспарлап отыр. Сондықтан да ризығын жерден табатын шаруалар жиын терімге ерте қамданды. Биыл өңірде орақ науқанына 8000 комбайн жұмылдырылатын болады. Қазір осы өңірдегі меншікті тілшіміз Самат Қайырденұлы бізбен тікелей байланыста. Самат, қайырлы күні. Жалпы ақ қайыңдар өлкесі атанған солтүстік Қазақстанда астық шығымы қалай? Рахмет, Эльвира. Армағайын. Солтүстік Қазақстан облысында биыл егін тағы да бітік шықты. Оған ауа райы жайлы болғанын айта кету қажет. Аптап ыстықтар мен дер кезінде жауған жауын шашын егіннің дер кезінде пісуіне сеп болды. Жалпы өңір диқандары биыл көктемде 4 222 000 гектар алғапқа ырыс дән сіңірген болатын. Оның 3 000 000 гектары астық болса, қалғаны майлы дақылдар. Алла жаздай баптаған саралтынды шашау шығармай жинап алу үшін тегеурінді техникалар дала басында жүйткей бастады. Гектар түсім әзірге облыс бойынша орта сеппен алғанда 17 центнерден айналуда. Бұл жақсы көрсеткіш. Алдын ала болжам бойынша шамамен 6 000 000 тоннаға жуық астық қамбаға құйылатын болады. Қазір аймақтағы барлық агроқұрылымдар аталған науқанға тас түйіндайын. Олар арзандатылған жанармаймен қамтамасыз етілу үшін ел қазынасынан 10 200 000 теңгеден астам қаржы бөлінді. Астықтың да сапасы да көлемі де жақсы. Солтүстік Қазақстан жерінде биыл астық жақсы шығып болды. Енді ауыл шаруашылық саласына біраз инвестиция құйылды. Жылдан бастап 32 миллиард теңгеден аса 300-ден аса жаңа техника алынды. Жанармай толығымен қамтамасыз етілді. Біз науқанға дайынбыз.
Сәтін салса, дала қосындағы жұмыстар енді екі ауысымда жүргізілетін болады. Себебі табиғатана оң қабақ танытып тұрғанда астықты шашау шығармай жинап алу міндетті түрде диқандардың алдында. Жалпы солтүстіктің сары алтыны Ресей, Иран, Қытай елдеріне экспортталмақ, ал алдағы уақытта аграрийлер майлы дақылдарды өсіруді мықтап қолға алмақшы. Ауыл шаруашылығы алқаптарын әртараптандыруға байланысты келер жылы 1 миллион гектар алқапқа майлы дақылдар егілетін болады. Себебі өнімнің бұл түріне соңғы кезде сұраныс артып отыр. Мендегі бар ақпарат осы. Астана, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет дихандарымызға, сәттілік тілейміз. Солтүстік өңірдегі егін орағының басталуына орай атқарылып жатқан шаруалар барысы туралы бізбен тікелей қосылымға шығып әріптесім Самат Қайырденұлы баяндаған болатын. Жалғастырамыз. Латвия халқы еліміздің тарихы және мәдениетімен тереңірек танысуға мүмкіндік алды. Бұл мемлекетте ұлы ақын, әйгілі ойшыл Абай Құнанбаевтың қара сөздері латыш тіліне аударылды. Тың туындының таныстырылу рәсіміне біздің түсіру тобымызда қатысып қайтты. Ұлтымыздың ұлы ақыны Абай әлемге әйгілі тұлға. Оның шығармалары жер жүзінің түкпір-түкпіріне таралған. Бір ғана қара сөздері орыс, ағылшын, француз және түрік тілдерінде жарық көріп, оқырман қауым үшін теңдессіз туындыға айналды. Енді олардың қатары латыш тілімен толығып отыр. Это 45 фрагментов философских, таких коротких. Философиялық тұрғыда бірегей саналатын бұл шығарма арқылы көптеген сұраққа жауап табуға болады. Ол өз ойын сыни көзқарас арқылы ұғынық етіп жеткізе білген. Сол арқылы ұлы ақын халқының сана сезімін дұрыс арнаға бұрғысы келді. Қара сөздерді оқи отырып, қазақтың болмысы бітімін анық аңғаруға болады. Қара сөздер бірнеше буынның рухани тұрғыда жетіліп, білім біліктілігінің артуына игі ықпал етті. Оның осыдан бір ғасырдан астам уақыт бұрын жазылғанына қарамастан, қазіргі қоғам үшін мән маңызы, тәлім тәрбиесі азайған емес. Ол өз ұлтының болашаққа деген көзқарасын өзгерте білген ұлы тұлға. Бұл сөзіме сену үшін барлықтарыңызды Қазақстанға шақырамын. Біздің елде әйгілі ойшылдың арман тілегі іс жүзінде орындалып келеді. Латыш тіліне аударылған кітаптың таныстырылымы Даугавпилс қаласындағы жетекші университетте өтті. Оқу орны орналасқан шаһарда сан түрлі ұлттың өкілдері тату тәтті тірлік етеді. Біздің еліміз секілді бұл аймақта береке бірліктің ордасы саналады. Біз Қазақстанмен ұзақ мерзімді әріптестік орнатуға мүдделіміз. Ол үшін екі елдің халқы бір-бірінің мәдениетін, тарихын тереңірек тануы керек. Мәселен, Абай қазақ халқының өсіп өркендеуі жолында маңызды рөл атқарған тұлға. Сондықтан осы ұлы ойшылдың еңбегін латыш тіліне аударуды жөн көрдік. Қара сөздердің латыш тіліне аударылып, жұртшылыққа кеңінен таныстырылуына Қазақстанның сыртқы істер министрлігі мен Балтық Қазақстан экономикалық даму қауымдастығы игі ықпалын тигізді. Оның үстіне туынды мың данамен жарық көріп, жергілікті оқу орындары мен мектептерге таратылып жатыр. Ал алдағы уақытта қара сөздерді Литва және Эстон тілдеріне аудару жоспары бар. Рауан Мыңбаев, Марина Петрова, Сергей Самойлов, Хабар 24, Латвиядан. Бүгін Экспо қалашығында Бангладеш Халық Республикасының ұлттық күні өтті. Бұл ел халықаралық көрме аясында Қазақстанмен сауда экономикалық қарым-қатынас орнатуға ниетті. Бангладеш аумағында 180 миллион адам тұрады. Халық санының көптігінен статистика бойынша әлемдегі ең кедей елдердің қатарына енеді. Десек те табиғи жағдайының аса қолайлы болуынан мұнда егіннен жылына екі үш рет өнім жинауға мүмкіндік бар екен. Негізінен күріш пен шай, қант қамысы мен темекі өсіріледі. Ақш, Жапония, Қытай және Европа одағымен де сауда экономикалық байланыс құрған. Ал Қазақстанмен 1992 жылдың наурыз айынан бастап дипломатиялық қатынас орнатқан, Бангладеште қолданылатын қайта жаңғыртылатын энергия көздерінің жалпы қуаты 423 мегаватты құрайды екен. Келесі сағаттың басында жер жаһаннан келіп түскен соңғы ақпараттар легімен таныстыратын боламыз. Сондықтан арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалық күтіңіздер.